Сәлеметсіздер ме балалар? Менің арнама қош келдіңдер. Бүгін біз 3-ші сыныптың қазақ тілі пәнінің 1-ші бөлімінің 21-ші сабағын өтетін боламыз. Балалар, бүгін жаңа тақырып. Сабағымыздың тақырыбы қыстырма сөздер. Балалар, олай болса, қыстырма сөздердің не екендігін біліп алайық, иә? Балалар, сөйлемдегі ойға сөйлеушінің әр алуан көзқарасын, мысалы, сену, мақұлдау, күмәндану сияқты тағы да басқа көзқарастарын білдіретін сөздерді қыстырма сөздер деп айтады екенбіз. Яғни ондай сөздерге мүмкін, рас, оның ойынша, сірә, шынында деген сөздер және тағы да басқа жаңағыдай сөйлеушінің әр алуан көзқарасын білдіретін сөздер жатады екен. Балалар, олай болса, 9-шы жаттығуға назар аударайық. Кестедегі сөйлемдерді оқып, оларды өзара салыстыр дейді. Балалар, бұл жерде екі кесте берілген, яғни кестенің бірінші жағында сөйлеушінің өз ойын білдіретін сөздер. Яғни ол қандай сөздер еді? Қыстырма сөздер. Яғни мұнда қарамен жазылған сөздер қыстырма сөздер екен. Қыстырма сөздер арқылы жасалған сөйлем екен бұл. Ал екінші сөйлемде ешқандай қыстырма сөздер жоқ. Мысалы, бірінші сөйлемде әрине еңбексіз ерде жерде көгермейді. Бұл жерде сөйлеуші әрине деп өзінің мақұлдағанын жаңағыдай көзқарасын білдіріп тұр. Ал екінші жағында еңбексіз ерде жерде көгермейді. Бұл жерде сөйлеуші ешқандай өзінің көзқарасын қосып тұрған жоқ. Жай ғана хабарлап тұр. Ал енді екінші сөйлем, биыл несін айтасың? Егіннің шығымы өте жақсы. Ал кестенің екінші жағында дәл осы сөйлемді қыстырма сөздерсіз айтқан. Яғни биыл егіннің шығымы өте жақсы. Және үшінші сөйлем, меніңше бұл өте мықты адам. Яғни меніңше деп ол өзінің ойын білдіріп тұр. Және де дәл осы сөзді кестенің екінші жағында ешқандай қыстырма сөздерсіз айтқан. Яғни бұл өте мықты адам. Яғни бұл кестенің бірінші жағында барлық сөйлемдерде қыстырма сөздер қосылған, қатысқан, ал екінші жағында ешқандай қыстырма сөздер жоқ екен. Балалар, енді 10-шы жаттығуға назар аударайық. Мәтінді тыңда. Балалар, мәтініміздің тақырыбы қандай екен? Айтыс, Ендеше мәтінді мен оқимын, сендер мұқият тыңдаңдар. Сиыр, ат, ит, қожамыз қайсымызды жақсы көреді деп айтысады. Әрине, мені жақсы көреді, дейді ат. Мен оның отынын, шөбін тасимын. Қожаның өзі мініп керек жерлеріне барады. Сөз жоқ, қожа мені жақсы көреді, деді сиыр. Мен оның бала шағасын сүтіммен асыраймын. Жоқ, мені жақсы көреді, деді деп ырылдады ит. Мен оның барлық мүлкін және сендерді де күзетемін. Бұлардың сөзін естіген қожасы, босқа таласпаңдар, сендердің бәріңде маған керексіңдер, деді дейді. Балалар, ендеше астындағы сұрақтарға назар аударайық. Айтысқа қандай жануарлар қатысты дейді. Бұл жерде 3 нұсқа берілген. А нұсқасында қой, сиыр, ит. Ә нұсқасында сиыр, ат, ит. Б нұсқасында ешкі, қой, ат. Балалар, біз мәтіннен қандай жануарлардың бір-бірімен айтысын оқыдық? Әрине, сиыр, ат, ит. Яғни ә нұсқасы дұрыс екен. Жануарлар не туралы айтысты дейді? Жануарлар өзінің қожайынның қайсысын қаттырақ жақсы көретіндігі туралы, яғни өздерінің қожайынға беретін пайдасы туралы айтып, бір-бірімен айтысты. Және де қожасының айтқанымен келісесің бе дейді. Әрине келісеміз. Бұл жануарлардың қайсысы болмасын, бізге пайдасы көп екен. Яғни аттың өзі айтқандай, біз атқа мініп, жем суымызды, шөбімізді тасимыз, және де ат мінсең көлікте бола алады. Біз қажетті жерімізге атқа мініп бара алады екенбіз. Және де сиырды сүтін сауып, біз жаңағыдай
азық қылады екенбіз. Және де ит біздің досымыз. Ол біздің өзі айтып тұрғандай біздің дүние мүлкімізді қорғайды, өзімізді қорғайды. Қауіп төнген болса, үріп хабар береді. Біз оны естіп дереу үйімізден шығып қараймыз, далаға шығып қараймыз, не болды екен деп. Яғни біз ит болмаса, жаңағыдай қауіп қатерді білмейді екенбіз. Иттің мінекей осындай пайдасы бар екен, яғни бұл жануарлардың қай-қайсысы болса да бізге пайдалы екен. Мәтіндегі қарамен берілген сөздерге назар аудар дейді. Балалар, бұл жерде әрине сөз жоқ деген сөздер қарамен жазылған екен. Яғни бұл біздің бүгінгі тақырыбымызда айтылғандай қыстырма сөздер екен. Яғни қыстырма сөздер дегеніміз не еді, балалар? Біз сабақтың басында айтқан болатынбыз. Қыстырма сөздер дегеніміз сөйлеушінің өзінің көзқарасын білдіреді. Яғни сенуі, күмәндануы, немесе тағы да басқа өзінің мақұлдауы сияқты көзқарасын білдіреді. Мысалы, әй қайдам, ол бұл жұмысты бітіре алмайды ау деген, мысалы осылай сөйлейтін болсақ, біз күмәнданып тұрмыз, әй қайдам деп, немесе әрине Айман өте жақсы оқиды. Яғни біз бұл сөйлемде әрине деген қыстырма сөзді қосу арқылы өзіміздің сенімімізді білдіріп тұрмыз, Яғни бұл жерде де жаңағыдай аттың айтқан сөзіндегі әрине деген сөз, сонымен қатар сиырдың айтқан сөзіндегі сөз жоқ деген қыстырма, сөз жоқ деген сөздер қыстырма сөздерге жатады екен, балалар, Енді келесі 11-ші жаттығуға назар аударайық. Сөйлемдерді қатесіз көшіріп жаз дейді. Балалар, олай болса, тыныс белгілеріне назар аударып, бұл жердегі сөйлемдерде тырнақша, жаңағы сызықшалар, үтірлер, нүктелер кездеседі. Осы тыныс белгілерінің барлығында жақсылап кітапқа қарап, өздерінің орындарына қойып, көшіріп аламыз, балалар. Көшіріп болғанша видеоны тоқтатып қоюларыңа болады. Мұқият көшіріп алыңдар, содан кейін қайтадан видеомызды қосып, тапсырмаларды орындайтын боламыз. Балалар, егерде көшіріп болған болсақ, астындағы тапсырмаларға назар аударайық. Қыстырма сөздерді тауып, олардың тыныс белгісіне назар аудар. Қыстырма сөздің тыныс белгісі қалай қойылатынын өзің тұжырымда дейді, балалар. Балалар, бұл жерде қыстырма сөздер кездесіп тұр, біздің осы 11-ші жаттығуымызда. Яғни ең бірінші сөйлемде әрине деген сөз қыстырма сөз екен. Сөз жоқ деген сөзде қыстырма сөзге жатады екен. Осының бәрін ол әрине жалғыз өзі істей алмайды. Бұл сөйлемде қандай қыстырма сөз бар, балалар? Мінекей, әрине деген сөз бұл сөйлемдегі қыстырма сөз екен, Және де бұл қыстырма сөздерді осы сөйлемдегі тыныс белгілеріне назар аудар дейді, балалар. Балалар, біз өткен сабақта, 19-ші сабақта қаратпа сөздерді айтқан болатынбыз, Қаратпа сөз егерде сөйлемнің басында келетін болса, қаратпа сөздің соңынан үтір қойылады, Егерде қаратпа сөз сөйлемнің ең соңынан келетін болса, онда ол сөздің алдынан үтір қойылады. Ал егерде қаратпа сөз сөйлемнің арасында келетін болса, басында да соңында да емес, сөйлемдегі сөздердің арасында келетін болса, онда сол қаратпа сөздің екі жағынан да үтір қойылатын еді, Бұл жерде де дәл сондай, қыстырма сөздерде де дәл сондай, егерде қыстырма сөз сөйлемнің ең бірінші басындағы сөзде келетін болса, яғни мысалы мынау, әрине мені жақсы көреді, дейді ат. Бұл жерде әрине деген сөз қыстырма сөз, яғни одан кейін үтір қойылады екен. Және де сөз жоқ, қожа мені жақсы көреді, дейді сиыр. Бұл жерде де сөз жоқ деген қыстырма сөз екен. Яғни бұл сөйлемнің ең басында келіп тұр. Яғни сөз жоқ дегеннен кейін біз үтір қоямыз. Және де мына екінші сөйлемде осының бәрін ол әрине жалғыз өзі істей алмайды. Мінекей, бұл жерде әрине деген сөз қыстырма сөз. Ал бұл жерде әрине деген сөздің басында келіп тұр ма, соңында келіп тұр ма, әлде сөйлемдегі сөздердің арасында келіп тұр ма? Әрине арасында келіп тұр. Ал егерде арасында келсе, оның екі жағына да үтір қойылады, балалар, Балалар, олай болса, бүгінгі біздің 21-ші сабағымыз өз соңына жетті.
Ендеше 22-ші сабақта кездескенше сау болыңдар. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып қоюды ұмытпаңдар балалар.